14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Міне, келе жатырм. Я байтеректің жанында. Аха. Әлім, ақша керек көп тұр. Мың теңге аласың ба? Ақша жоқ досым. Жарай, жақсы, сау бол. Болса беретін едім ғой досым, білесің. Иә. Содан шілде ай ғой. Күн шыжып тұр. Мен белсебетімен айдап келе жаттым да, көк мұзға тайғанақтап бірақ құладым. Қолым бірақ сын. Ассалаумағалейкум. Әлемде болып жатқан өз-өзіне қол салу фактілерінің негізгі себебі ретінде, нақтырақ айтсақ, 90%-ға жуық себебі депрессия деп көрсетілген. Ал депрессия көп жағдайда адамның болашаққа сенбеуі, алдағы күндерден үміт үзуінен болады екен. Адам мұндай жағдайға қалай душар болады? Әрине, көбіне өзінің қолдегі істерінің кесірінен, әсіресе артық сөйлеген, жалған айтқан сөздерінен екен. Адам өтірік айтуға өстенсе, ол дағдыға айналады. Міне, бүгінгі тақырып осы өтіріктің және қылжақпастықтың зардабы. Қара бүгін күшті күн болады екен. Кеттік киноға барайық, бәрі екінші бар болмайды деді ғой. Кім айтты болмайды деп? Анау қаталағай бар ғой, Кабул. Сон сабағы ғой қазір. Әлім айтты ғой, екінші бар болмайды деп. Сен соған сеніп жүрсің ба? Нағыз өтірікші ғой. Әлім, екінші бар бола ма қазір? Жоқ, болмайды. Бүгін сабақ болмайды, ертең де болмайды. Ауылдарыңа қайта берсеңдерші. Бас болсын. Айттым саған, сол қылжақ басқа да сенесің ба? Осы тақырыптағы тест бойынша сіздердің білімдеріңіз Платонсқа жазылатын болады. Кешіріңіз, кіруге бола ма? Рахмет апай түсінгеніңізге. Сәлеметсіз ба? Қайда жүрсіз? Сабақтың басталғаны жарты сағат болды ғой. Сол апай әлемді құтқарып. Апай жаңа жолда келе жатқан бір әже жолдан өте алмай тұр екен де, сол әжеге көмектесем деп бүкіл уақытын бәрі соған кетті. Сіз өткендегі тесттен құлағаныңызды білесіз бе? Иә, білем апай, жаман құлап бел. Кешіріңіз, сіз не мені мазақ қып тұрсыз ба? Мен? Жоқ. Оны өзіңіз шешіңіз. Жақсы, өзім шешем. Енді ол жаңа қажет ғой. Енді ол жаңа қажет ғой. Британиялық Beverage Brands компаниясының кең ауқымды зерттеуінің қорытындысы бойынша, қалжыңға құмар адамның 60 жылдық өмірі болса, сол аралықта ол 88 мың мәрте өтірік айтады екен. Сондай өтіріктің бірі қылжақпастық, яғни басқаларды күлдірем деп ұдайы қисық сөйлеу, жалған айту. Бұл бара-бара мінезге айналатын қауіпті әдет дейді психологтар. Мұндай адам сенімнен бір шықса қайтып салмақты тұлғаға айналуы екіталай. Дегенмен абай айтады ғой, закон қуаты қолымда болса, мінезді өзгертуге болмайды дегеннің тілін кесер едім деп. Сондықтан тіпті кішкентай өтіріктің өзін айтып қоймау үшін адам өз-өзін үнемі бақылауда ұстауы керек екен. Түзелудің басы осы болса керек. Рахмет, отырыңыздар. Міне, сіздің өзіңізше ресми айтайын. Мына студентті сабағыма қатыстырмаймын, емтиханға кіргізбеймін. Одан кейін не болатынын барлығымыз жақсы білеміз. Апай, мен қалжыңдадым ғой. Мен қалжыңдайтын құрдасыңыз бедім. А? Үнем осы. Кешігіп келеді. Айтатыны өтірік, елдің бәрін дүрліктіріп мына жерде күлдіріп, қылжақтап. Фамилияңыз кім еді? Еркінбеков пе еді? Бұдан былай боссыз.
бара беріңіз. Менің сабағыма мүлдем қатыспасаңыз болады. Еркінбеков, мен бірге жүрміз. Жетістіп жүр. Бітті шаруасы. Өткен семестрде екі сабақтан құладыңыз. Қолдан келгенше көмектестік. Тартпадыңыз ғой. Одан кейін бір жыл бойғы оқудың ақшасын төлемегеніңіз бар. Амам жоқ. Сізді оқудан шығарғаннан басқа жол көріп тұрған жоқпын. Солай студент. Оқудың ақшасын бәрін төледің бе? Иә, төледім. Әкеңнің жағдайын көріп отырсың. Сен ана менің маңдай теріммен тапқан ақшаның шашауын шығармай төлеп алам. Енді маған сенбейсі, төледім дедің ғой. Сен емтиханыңның бәрінен өттің бе? Өттім, бәрінен 5 алдым. Рас па? Рас. Қалайсың? Ыстығың қалай, басылды ма? Ағай, енді жағдайды түсініңізші. Болды енді. Бар енді. Онсызда өтірікші деген атың бар. Әптен ұят. Намысың болса, жөніңді тап. Құжаттарыңды деканаттан аларсың. Қалың орманды бір шерпі өртейтін секілді үлкен проблема осындай болмашыдан басталады. Адам бір өтірік айтады, екі айтады. Кейін ол қылығы үшін жазалана қоймаған соң дандай сейді. Вашингтон университетінің оқытушысы Никол Рудидің зерттеуі бойынша, кей адам өтірік айтудан ләззат алады. Себебі олар жалған сөзді жақсы ойлап табады. Адамды алдап сан соқтырып кеткеніне масаттанады. Міне, ақыры соның бәрінің өтеуі келгенде, адам маңдайын жарға соққан кемеше күйреп түседі. Не болды, балам? Бәрі жақсы ма? Оң жұрған түсіп кетіпті ғой. Жай шаршаған болмаса, бәрі жақсы ма? Бағана біреу звондады. Деканаттан деді ме, бірақ үзіліп кетті. Сосын қайтып звондаған жоқ. Таныштық па? Е, тыныштық, мам. Папың қалай? Жаңа дәрісін ішті. Күн сайын қиын боп барады ау жағдай. Әзір тамағым дайын болар. Әйтеуір бәрі жақсы ма? Е, мам, бәрі жақсы ма, деңіз. Бұл шындықты мамама қалай айтам? Ол кісілер бұл жағдайды көтере ала ма? Оқудың ақшасын бір жігіттерге берген. Өйткені бір істе мен кінәлі болып өтірік айттым. Сол себепті өтірігім үшін оларға ақша қоюым керек болды. Сен не алдай бересің? Ақымақ санайсың ба не бізді? Өтірік айтып жүргеніне бір ай болды ғой. Енді сол айбыңды өтеуің керек. Ақшаны қоясың, түсіндің бе? Енді осының бәрін мамам айтсам біттім ғой. Онсыз да папамның денсаулығы күн сайын нашарлап, титықтап бітті. Басым қатты. Енді бұл проблемалардан қалай шықсам екен? Не де болса оларға шындықты айтпаймын. Өйткені олар көтер алмайды. Адамның өтірік сөзге үйір болуының тағы бір себебі жауапкершіліктен қашу. Бала кезде бірдеңені бүлдіріп қойып, бірақ досымызға, бауырымызға жаба салатын едік қой. Осы бір балаңғылықтың артында болашақта мінезге ұласатын үлкен нәрсе тұр екен. Және бір өтірік айтуға құмарлық ол біреуге ұнау үшін болады екен. Ата-анаға, сүйген адамыңа, бастыққа ұнау үшін, соның көзіне керемет жан болып көріну үшін жалған айтады. Өтірікшінің куәгері жанында деп жатамыз. Өтірік өрге баспайды деп жатамыз. Демек, айналамызда өтірік айтатын адамдар көп. Өткені көбіз жалған сөйлейді. Ғайбат айтады, бір-біріне сенбейді. Өтіріктің көптігінен шын айтатын адамдармен жылап көрсетін жағдайға жеттік. Қарапайым достарды лайық. Қазір не? Бір-біріне сенімсіздік, уәделескен жерге келмейді. Демек, бұл адамдардың ұсақталғанының белгісі. Не деген адамсың сен?
біздің жағдайымызға қарамайсың ба? Ана әкенді аясаң етті. Екі жыл төлеген ақшамыз босқа кетті. Не диплом жоқ, не басқа жоқ. Былтырғы ақшаны да төлемепсің. Неге өтірік айттың сені? Неге өтірік айттың? Мама, кешіріңіздер. Егер де мен шынымды айтсам... Шынымды айтсам? Сен шынды қашан айтып едің, а? Сенің айтатының тек өтірік. Ана тобыңдағы құрдастарың сені субайт дейді екен сыртыңнан. Жан, намыс қайда? Ұят қайда? Біз сені осылай тәрбиеледік пе? А? Ой! Мама, кешіріңіздер. Әлім ұлғайда ақыл жақтап сөйлейді. Сондықтан ол не айтса да біз оған сенбейміз. Жай ғана қалжын деп санаймыз. Біздің бірге оққанымызға үш жыл болды. Оның ешқашан салмақты сөйлегенін көрген емеспін. Қашан қарасаң, қылжақтап қисық сөйлейді. Бұндай мінезінің бір жаман жері бар деп ойлаймын. Ол ылғи қалжыңдап, өтірік айта берген соң, күндердің күні ол бір шындық айтса, ешкім оған сенбейтін болады. Алло, сержан. Әйтер, әйтер. Сенің маған көмегің керек, келе аласың ба? Университеттің аудиториясына. Сен қызға келсің. Жеті түнде қана университет. Сен де маған сенбейсің бе? Ей, әлім, уақыт жоқ. Ондай қалжыңдағанды қойынды. Сержан, мен қазір өлем. Давай, давай, жарайды. Хабарласам сосын. Өлім өтірік емес, ол шындық, бірақ оның өз уақыты бар. Бәлкім өміріңізді өтіріктен арашалауға, олардан бас тартып, дер кезінде бойды тазалауға асыққан жөн шығар. Қит етсе өлімге басатын сүйкімсіз мінезден абай болыңыз. Шешілмейтін мәселе жоқ. Тек дер кезінде жауапкершілік ала білу. Ең бастысы, басыңызды кесіп алса да өтірік айтпау. Алло. Ох, досым. Ренжімешім, ұйықта қаппын, досым. Е, білем, бол сұлтау емес. Қазір бірден шығам мен. Сен қайдасың? Е, мен шығып келе жатырмын үйден. Әлім, қарызға шығарып көріп тұр, 10 теңге аласың ба? 10 теңге? Қаз, көрейін. 2000. 10 теңге жетеді ба? Үй, ала бер, кейіннен қайтарарсың. Жақсы. Жақсы, сау. Сен не алдай бересің, ақымақ санайсың ба не бізді? Өтірік айтып жүргеніне бір ай болды ғой. Мен сол өтірігінің айыбын жуым керек. Ақшаңды қоясың, түсіндің бе? Ей, жігіттер, мен басымды кесіп алсаңдар да, сендерге ешқандай тесттің жауабы жоқ. Менде ондай болған емес, болмайды да. Ал сендерге айтарым, әр нәрсеге өздерінің еңбектерімен жеткен дұрыс. Түрші. Өтірікші адам аманатқа қиянатшылық біледі. Ондай адамдар уәдесінде тұрмайды. Ал уәдесінде тұрмайтын адаммен бір істі жасау мүмкін емес. Өтірік адамның ырысын кеседі. Жалған сөйлейтін адамның ісінде берекет болмайды. Бауыржан Момышұлы атамыз айтқандай, өтіріктің балын ішкенше, шындықтың уын іш деген. Сондықтан бауырлар, өтірік айтпайық. Сонымен адам психологиясындағы өтірікті анықтау жолдары тақырыбында әңгімелесеміз деп едік қой, ендеше ашық әңгімеге еркін араласып отырайық. Ал айтыңыз. Мысалы, адамның өтірік айтып тұрғанын оның қылықтары арқылы байқауға болады. Бірінші, адам өтірік айтқанда әдеттегіден жылдам сөйлейді.
кейде тіпті сәл ойланған кейіп танытып, бірдеңені есіне түсіре алмай тұрғандай болады. Екінші өтірікші адам кей нәрсені бүге шігесіне дейін суреттегендей болып әуреге түседі. Мұнысы алдап тұрған адамына сенімді көрінгісі келгенінен. Үшінші жалған сөйлеушіні оның қимыл қозғалысы сатып қояды. Ол мұрнын ұстап, шекесін сипап, құлағының ұшын тартқылайды. Өзіне ыңғайсыз қалыпта тұрады да аузын қолымен жапқыштайды, және жұдырықтарын ашып жұмып әуреге түседі. Өтірік айту адамның өзіне ғана емес, отбасы мүшелеріне, жақын достарына және қоғамға зиян тигізеді. Адамдар өзара сенім арқылы бір-бірін құрмет тұтады, сыйластық пайда болады. Ал сыйластық пен құрмет болған жерде түсіністік пен сабырға орын бар. Демек, сенім кетсе, онда адамгершіліктің негізгі ұстындары болып саналатын сыйластық, түсіністік, сабыр күйрейді деген сөз. Ендеше жалған сөйлеуден абай болайық.